Ал тамақтан алыңыздар деген ғой атамыз. Сөйтсе бір ағамыз бауырсақ жейін деп қолын бауырсаққа созып жатса, қасындағы жеңгем қолынан қағып жіберді дейді. Бауырсақ үйде де бар. Жоқ нәрсені же деп, бәрекелді. Сіздер де бір көзге таңсық, жақсы-жақсы бір салаттардан алып отырыңыздар. Кешеде бір той басқардық, кеше той басқардым. Ана түсірген келіні врач екен апа, врач. Сот атасы қуанып жүр. Мә, келінім врач болған жақсы болды. Өткенде карантинде доғдыр таба алмай қиналып едік. Мына келінім мен маған қарайды деп атыр ғой. Я сөйтсе мен айтып отырмын да, ата баяғыда бір әулетте врач келін болған екен, бірақ өте ұялшақ болған екен. Атасына укол трикон сыртынан салады екен деп бәрекелді. Я, енді сондай болмасын деп отырмын. Я, Құдай қаласа, я. Екі молда теңіздің жағасынан өтіп бара жатып, әнжіде ыңғи бәрі шешінген қыздар суға түсіп жатыр. Сөйтсе екі молда айтады дейді. Екеуміздің айтып жүрген жұмағымыз осы жақ емес пе екен деп бәрекелді. Я, Құдай сақтасын. Я. Енді баяғыда мектепте бірінші кластың оқушыларынан сұрапты. Өскенде кім боласыңдар деп. Бір бала әкім, бір бала ұшқыш, бір бала министр болам деп. Ар жағында қыздан сұрап, сен кім боласың десе, жаңа қыз айтады дейді, білмеймін, үшеуінің біреуінің әйелі болатын шығармын деп. Міне, көрдіңіздер ме? Иә, құрметті ағайындар, осы мақалды татарлар өзгертіп айтады екен. Олар бүйтіп айтады екен. Ол қызың өседі, кетеді, немерең түбіңе жетеді деп. Иә, Құдай сақтасын. Біз қазақ елі тек қана ұрпақтан үміт күткен елміз. Құдайларды да көріп отырмыз. Керемет жандар екенсіздер, аға. Мына екі төрде отырған атама риза болдым. Қараш. Брежневтің кезіндегі бригадирлерден аумайды, ай жандарым бәрекелді. Аман жүріңіздер. Өткенде бір ағамыз бір жерге алғаш рет құда болып барған ғой, құда болып. Сөйтсе барған жерінде кісілер менсінбепті дейді. Алдынан біреу шығып айтады дейді, ей, сіздерден басқа дұрыс құда жоқ па, бізге келетін деген ғой. Сөйтсе барған ағам айтыпты. Дұрыс құданың бәрін дұрыс құдаға жіберді, мен саған жіберді деп. Міне, көрдіңіздер ме? Иә, құрметті ағайындар, бұл құданы Құдай қосады дейді. Болашақ күйеу балаларыңыз дейді аға, арақ ішпейді дейді, темекі тартпайды, көшеге шықпайды, достарымен қыдырмайды, саунаға бармайды, анда бармайды, мында бармайды десе, бір құдаш айтады дейді, өзі күйеу балам дейін саумайды деп. Бәрекелді. Енді ардақты ағайындар, еркектікі табу, әйелдікі оқсату, орамалын аспанға лақтырып билеген тойды көрдім. Иә, таң қалдым. Қасына барып айттым, апа қыз беріп жатсыздар, өтірік болса да жыламаңыздар ма деп. Сөйтсе мамасы айтады, біз неменеге жылаймыз, қыздың мінезін білем, құдалар жыласын деп. Иә, бәрекелді. Енді соны неге бермейді деп өзім, а иә, бере сал. Рәке, ту, мына рәкеңді арман жоқ ей, үйленер сап енесінің қолынан ақша алып жатыр ей, еще қызын алады. Қанша той көрдім, мынандай той бірінші рет көрдім. Мына ағаларыма бір ойым болсын, бір өз еркіммен, жеңгемнің рұқсатымен кәдімгі тоқал аламын деп жүргендер бар ма? Кәдімгі өз еркіммен жеңгем... ортаға шығыңызшы, көрейік. Сіз бордовый болып кеттіңіз ғой, чота. Деміңіз ысып, дізеңіз дірілдеп тұрған сияқты, братан. Сіз өзіңіз шықтыңыз ба, әлде әйеліңіз босқа отырғанша ақша алып қайтты деді ме? Иә, мә, бәрінің әйелі қызығып отыр, прикинь. Біз неге шығармадық, біз де 5000-нан алатын едік қой деп. Иә, Әбдіғаппар ұстаздан сұраған екен ғой мешітте, бір әйел алған дұрыс па, екі әйел алған дұрыс па деп. Сондағы Әбдіғаппар ағамыз айтады дейді, сен енді өзің ойла, сені бір ит талаған дұрыс па, екі ит талаған дұрыс па деп. Бәрекелді. Енді өзің көресің енді, братан. Иә, бағана рекеңнен сұрадым, реке шағындап жасап жатыр екенсіз, тойға кімдерді шақырдыңыз десем, береді ау береді ау дегендерді шақырдым дейді. Бәрекелді. Енді иә, әйел адамдар бар ғой, шын айтамын, ол тойда кәдімгідей менімен бірге атсалысасыздар. Мен соны зерттедім, бұл әйелдер неге тұрмайды дастарханнан депші. Сөйтсем бұлар ана тойдың соңында алып кететін продуктыны күзетіп, мен шығып кетсем біреу алып кете ме деп отырады екен ғой. Ай жандарым, аман болыңыздар. Иә, бәрекелді, той құтты болсын. Келіннің қатты пысық болғанда жаман екен дейді. Иә, ата неге десем, түнде намазға шығып кетсем төсегім жинап тастапты дейді. Бәрекелді. Енді барлығы орнымен болады деп жатырмыз. Бәрекелді, дұрыс қой. Міне, дұрыс. Рәке, сіз айтып қойсаңызшы, негізгі атым Ромашка, бірақ ауылдағылар Рауан деп айтады деп. Бәрекелді, дұрыс. Иә, құтты болсын. Енді Ромашканың өзінің Ромашкасы бар. Енді бүгіннен бастап Рәке деңіздер. Енді бәрекелді. Ерке болып кәдімгі. Иә, иә, оның секретін айтыңыздар. Түнде тұрып йогурт жейтіні бар. Иә, иә. Пингвинді ең алғаш сыртынан көрген бір әжем айтады дейді, ойпырмай, мына қарлығаштың семізін ай деп. Иә, сол сияқты бір ағамыз бір құдашаға көзі түсіп, ана құдашамен билей қояйын деп, құдаша ортада жүр екен, ағамыз құдашаның қолынан ұстап енді деп билей берсе музыка өшіп қалыпты.
Сөйтсе ағам айтады дейді, айналайын құдаша, сенің бойыңда қасиет бар ғой деймін, қолымнан ұстап едім, музыка тоқтап қалды деп. Сөйтсе құдаша айтады дейді, аға, бойымда қасиет жоқ, ана музыка қосып отырған менің күйеуім деп айтады дейді, бәрекелді. Енді бүгін күйеу, ешкімнің күйеуі жоқ. Рахмет, я, қалтикке сәлем айтыңыз, әдеге среда жасады, субота жасақ топырлап кеп алама деп ойладық. Торт қалай, Рәке? Я, класстастың қолынан жеген торт қалай? Күшті. Күшті бекен, тағы жегізіңіз. Өткенде бір ағамыз үйіне барып, неке куәлігін оқып отыр дейді, неке куәлігін. Сөйтсе жеңгемге айтады дейді, андағын нағып оқып отырсың десе, ағам айтады дейді, жарамдылық мерзімін қарап отырмын деп бергенде. Енді сіздердің неке куәліктеріңіз 100 жылдық болсын деген тілегім бар. Астананың боранында бір ағамыз далада отыр екен. Сонда көрші кеп сұрапты, көрші, аға, мына боранда нағып далада отырсың деп. Сөйтсе ағам айтады дейді, айтпа, үйдегі боран бұдан да қиын деп бергенде. Я, Құдай қаласа, мына екі ауылдың аты ғана өзгеріп отыр екен, Индира. Я, сіз ақ жазықтан ақ құдыққа бір, ана жазығы мен құдығы ғана өзгеріп отыр, басында ағы бірдей ғой. Я, Құдай қаласа. Кеше 47-те кісінің тойында болдық. Я, 47-те келін алып отыр екен. Содан мен айттым, асаба болып кеп жатырмын тойларыңа. Я, осы той жүрсін әркез ойларыңда. Енді 45-ке кеп үйленіп жатыр екенсің, 45 көктем көрдің бойдағында, 45 жасқа келіп алып, енді сен ұрпағыңды ойладың ба? Енді ар жағында қалған бір 15-20 жылға бола миыңды ашытпай ақ қоймадың ба деп айттым оған. Иә, енді енді оның жанында Рәкең деген, ой, нағыз міне ер азаматтың бір толығатын сәті ғой. Бәрекелді, той құтты болсын. Ұлы қызың ер жетіп жасағаның той болсын, балалар бақытты болсын. Рахмет, апа, жұп болсын деп айтайын десем, ұзақ айтады екен. Рахмет. Дегенмен менменшілер тойып жатыр, не дейді, көрка дей ме? Әй, ол Рәкеңде ондай мінез жоқ. Ол көрка болса, баяғыда 18 жасында үйленіп алмай ма? Иә. Рахмет. Иә. Менің де 40 жас, мен 40-тамын да. Мен 40 жаста досым бар, класстасым, әлі бойдақ. Мен оған айтам, сен женский баняға бара бер деймін. Yeah. Неге дейді? Мен айтам, сеннен қыздарға қауіп жоқ деп. Ал, рахмет.